Сәлеметсіздер ме, достар! Сіздермен бірге бүгін біз Күнделік kz сайтына кіретін боламыз. Ол үшін ең бірінші Хромға кіреміз. Кіргеннен кейін оған Күнделік kz деп жазамыз. Бізде, оказывается, орысша тұр екен, сондықтан орысша болса, орысша жазып жібереміз. Бірақ бізде қазақшамен жазып қоя бергесін, уже менде Күнделік kz деп сақталған. Күнделік kz-ке басамыз. Содан кейін Күнделік kz-ке кіру, пайдаланушы атымызды енгіземіз. Так, мен қарындасымнікімен кірейін. Айсағали Медин. Так, мында құпия сөзін әркім өз мұғалімдері береді. Оқушылар осылай кіреді мұғалімнің бергенімен. Біз мында оқушы етіп кіріп жатырмық. Так, міне, қарындасымның логин, паролін енгіздім. Кіру. Мына жерде бізде, міне, Күнделік kz деп тұрса, уже кірдік. Ішінен кез келгенін, мысалы, ашып қарай бересіздер. Мысалы, мектеп дегендердің барлығын ашып қарай аласыздар. Сіздермен болған Дайын үй жұмысы каналы. Осы каналға міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Бұл каналда сабақтар мен түрлі пайдалы жасанды интеллекттер туралы сабақтар болады. Сау болыңыз.